Петропавлда мысықтардың дәстүрлі байқау көрмесі өтті. Мұнда қазылар алқасы жануарлардың сырт келбетін, дене бітімінің өлшемдерін салыстырып, түрлі номинациялар бойынша жеңімпаздарды анықтады. Асыл тұқымды марғаулардың сайысын тамашалап қайтқан тілшіміз Тоғжан Ахмағамбетова жалғастырсын. Көрмеде экзотикалық парсылық британдық бенгал мейн-кун сынды мысықтардың 60-тан аса түрін кездестіруге болады. Мұндағы сыланып сипанған кербези жануарларының кез келгені ерекше күтім көргені байқалып ақтыр. Сондықтан араларынан женімпазды анықтау қиынға соғады. Бұл кензо атты британдық қысқа жүнді мысық. Бүгіндері 3,5 жастағы 4 аяқты үй жануарының салмағы 8 келіге жуықтап тұр. Ал оның құны 100 мың теңгеге бағаланып отыр. Сирек кездесетін төрт аяқтының салмағы өсе келе 10 келеге жетіп, олар орташ есеппен 15 жасқа дейін өмір сүреді екен. Қазіргі таңда аталған мысықтар жерлестеріміздің жоғары сұранысына ие. Маған британдық және мейн-кун мысықтары өте қатты ұнады. Үйімде сұр түсті британдық марғау бар. Біз жыл сайын төрт аяқты үй жануарларының көрмесін тамашалаймыз. Осы жолғы шараға отбасымызбен келіп отырмыз. Біз өзіміз британдық мысықтарды жақсы көреміз. Өз үйімізде де оны ұстаймыз. Байқауда Афродита есімді мысықта көзге бірден түседі. Американдық кёрлдың өзге үй жануарларынан негізгі ерекшелігі бұдырлы құлағында. Асыл тұқымды бұл төрт аяқты да әлемде өте сирек кездеседі. Сондықтан да олардың бағасы арзан емес. Шетелдерде біреуінің құны 2-3 мың долларға дейін жетеді. Бұл менің питомнигімдегі ең кәрі мысық. Оның жасы 10-да. Бүгін ардагерлер санатында өнер көрсетудеміз. Бұған дейін түрлі халықаралық байқауларда көптеген титулдардың иегері атанған болатын. Мына жерде мейн-кун мысықтарының арасындағы үздіктер анықталып, жеңімпаздар марапатталуда. Көрмеге қатысушы мысықтардың әр тұқымына халықаралық стандарт бекітілген. Осыған сәйкес қазылар алқасы жануардың түгінін түсі мен жүнінің үлпілдегіне дейін тексеріп, тіпті дене бітімінің өлшемдерін салыстырады. Біз қазір мейн-кун мысықтарының ішінен үздіктерін таңдап жатырмыз. Олардың құлақтары үлкен, жүндерінің ұзындығы орташа, бірақ құйрықтары ұзын болу керек. Ал британдықтарда бастары домалақ, мұрны қысқа, құлағы орташа өлшемді, жүні қысқа, жұмсақ болуы қажет. Айта кетсек, бұл жолғы көрмеге төрт аяқты үй жануарлары Петропавл мен Ресейдің Омбы қаласынан әкелінді. Тоғжан Ахмағамбетова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.